Ресейде коронавирус өршіп барады. Тек соңғы тәулікте ковидтен қайтыс болғандар саны мыңға жуықтаған. Бұл пандемия басталғалы көрші мемлекеттегі ең жоғарғы көрсеткіш. Ал ең ауыр жүк тағы дәрігерлердің мойнына түсіп отыр. Алдыңғы шепте жүрген медицина қызметкерлері коронавируспен күрестен бөлек өзгеде қиындықтармен бетпе-бет келуде. Бұл туралы әріптесім Аяулым Көлжігіт айтып беруге дайын. Аяулым, сөз өзіңде. Кеш Қайрат, я дұрыс айтасын. Коронавирус өзінің аяусыз екенін тағы да дәлелдеуде. Себебі өздері екпені өндіріп, бүкіл әлемді вакцинамен қамтамасыз етіп отырған Ресейде қазір жағдай мәз емес. Ал пандемия қызыл аймақта тер төгіп жүрген ақылаттыларды тіпті қажытып жіберген көрінеді. Ресей дәрігерлерінің психологиялық жағдайы нашарлап бары жатқаны туралы психологтар мәлімдеп отыр. Бұған себеп медицина қызметкерлері 2 жылдан бері тоқтаусыз науқастарды емдеп, өмірлеріне араша түсуде. Ал бүгінде коронавирустың тіпті өршіп кетуі дәрігерлердің эмоционалдық күйіне қатты әсер етуде. Өйткені осыда бір күннің ішінде 986 адам індеттен көз жұмып жаңа антирекорд орнады. Сондай-ақ вирусқа шалдыққандар қатарда көбейіп тәулігіне 31 мыңнан аса науқас сырқаттанған. Бұл пандемия басталғалы ең жоғарғы көрсеткіш болып отыр. Осы ретте мамандар Ресейде эпидахуалдың нашарлауы халықтың ғана емес, дәрігерлерді де шаршатты дейді. Протекание инфекции. Инфекциялық вирус ағымының ауырлығы науқасты құтқару үшін ең тиімді емдеу шарасын жасау уақыттың тығыздығы, пациенттердің денсаулығы бірден нашарлап кетуі, күтпеген жағдайлардың туындауы, осының барлығы шамадан тыс ауыртпалық болып саналады. Бұл кез келген адамның психоэмоционалдық тұрғыдан қажуына әкеп соғатыны анық. Осының бәрін ойлай бергеннен, талмай жұмыс дегеннен дәрігерлер депрессиялық күйге түсуде. Әсіресе жағдай Санкт-Петербург пен Мәскеу қалаларында мәз емес. Осы ретте Ресей президентінің баспасөз хатшысы Дмитрий Песков егер науқастар қатар азаймаса, қатаң шаралар енгізілетінін мәлімдеді. Ал мамандар COVID-19-дың күрт дендеп кетуіне халықтың вакцинаны белсенді алмай отырғандығы себеп дейді. Буквально несколько дней назад. Осыдан бірнеше күн бұрын Санкт-Петербургте денсаулық сақтау және әлеуметтік сала қызметкерлерін міндетті түрде вакцинациялау туралы бас санитар дәрігердің қаулысы шықты. Сондықтан қазір қызметкерлерде таңдау бар. Олар вакцина алып жұмыс істеуіне болады, немесе ақысыз демалысқа кетеді. Осылай Ресейдегі бұл көріністің біздің елде де қайталанбасына кім кепіл? Отандық дәрігерлер қазір арқаны кеңге салатын уақыт емес екенін тағы да еске салуда. Көрші мемлекеттің кейпін кемес үшін әлі де сақтық шараларын қатаң орындаған абзал дейді. Адам көп жинаған жерге бармай, үйде отырып, дәрігерлер қалдырып кеткен нұсқаулықтарды толыққанды орындап отырса, әрине бұл жаңағыдай өршіп кетудің алдын алады. Дегенмен Қазақстанда эпидахуал әзірге тұрақты. Коронавирусқа шалдыққандар саны соңғы апталарда 2000-нан асып жатқан жоқ. Алматы әлі де вирус жұқтыру бойынша көш бастап келеді. Деседе 7 миллионнан аса халық екпені толық алып үлгерді. Ал 2022 жылдан бастап шетелдік вакциналардың бәрі ақылы болмақ. Бұл туралы еліміздің бас дәрігері Алексей Цой мәлімдеді. Тек отандық Қазвакпен бізде өндірілетін Спутник V екпелері тегін болады. Сондықтан қадірлі көрермен, екпе ғана иммундық жүйені нығайтатынын естен шығармайық. Себебі әлсіз денеге ауру ұялайды. Қайрат, бейбіт өмірге тезірек оралайық дегеніз тілекпен сөзді өзіңе беремін.